әлгі баяғы революциялар ма, соғыс, башқалар әйбет. Әбіздің мұна неше айлы ғұмыр, неше айлы ижат. Һәм шул арада бір вақытта күпме кішілер орада йоқ. Біздің танышылар бірге башлаған, біздің дұстылар. Бразилден мұна мен еткен соң 50 йылықта бірге башлағанының Зүлфәт кебек, Мүдәрейіс кебек, Рафаэль Сибап, аннан соң Фәрид Ғылми, Майыр Сығамбәр, Харрас Айып, һәм башқа-башқа бик күпләр йоқ. Ләкин Аллаға шүкір, менә Разил олан ішіндә эшлей, вақытын да таба, эшлей, яза, дәүләт ішіндә, бүтін дөньяны кезіп шықты, һаманда халык өчен, ил мәнфәгате өчен, безнең киләчәк өчен эшли. Бу безнең матур сүзләр генә түгел, ул яшьтән үк шундый кеше иде. Менә мин Разилне беренче тапкыр күргәндә, без аның белән 50 ел элек аның туган якларына барып чыктык, безнең Башкортстанга. Ул карарын Фәнис Яруллинны күреп, Күрге дейіп, мотоцикл білен барып шыққан ұнда. Аннақар біз Қазақстанға шығып кеттік, ойызларға отырып, дүния күрге, әм қоғандаш қабықларын күрге. Аннан Мәскеуге, башқа жерлерге, аннан соңында ол іше бойынша өзінің, ек кетапқаны, ек башқашылары бойынша, дүнияны құрады. Әм шын мәғнәсінде біздің халықның шын ел ұлы дәулет ішмәкәрі, һәм бір вақытта ұлы шағир, һәм шәхіс бұларақ өз алдымызда үсті.